Қазақстанда заңды түрде жұмыс істеп, төлемді Каспи QR арқылы қабылдайтын кәсіпкерлер саны артып келеді. Бизнеске арналған Каспи Pay мобильді қосымшасын жүктеп алып, кәсібін дамытуға жаңа мүмкіндіктер алып отыр. Толығырақ әріптесім тарқатады. Бүгінде кәсіпкерлер арасында Каспи Pay қосымшасы кеңінен танылған. Қолданушылары күн сайын өсіп келеді. Мәселен, алматылық барбершоптың иесі Зарина Құбаева да төлемді тек Каспи Payмен қабылдағанды жөн деп санайды. Каспи Payмен бизнесті басқару жылдам әрі оңай дейді. Біз негізі Каспи партнері болып келеміз және осы Каспи Pay приложениесімен былтырғы жылдан бастап енді қолданамыз. Негізі Каспи продуктілері өте жақсы бүкіл кәсіпкерлерге, өйткені Каспи Payдің ішінде біз Каспи кассаны қолданып жатырмыз. Каспи касса ол өте оңай және бүкіл салықтарды осы онлайн түрінде сен оны тапсырасың. Каспи Payді пайдалану үшін бар болғаны қосымшаны телефонға орнатып, тіркелу жеткілікті. Бірден кәсіпкерлік шот ашылып, Каспи QR арқылы төлемдерді қабылдай бересіз. Әрі Каспи касса мен POS терминал, Каспи QR акциясы, бизнес кредит сияқты қызметтерге қол жеткізесіз. Бүкіл сервистері енді өте жеңіл, сондықтан тағы да Каспи Pay арқылы Каспи кредит, бүкіл осындай бизнес кредит алуға болады. Сондықтан Каспи партнер болуға біз өте бақыттымыз. Каспи Pay қосымшасы арқылы салықты да төлеуге болады. Бұрындары оған кәсіпкерлердің бір күн уақыты кететін болса, қазір бірнеше минут жеткілікті. Қосымшаның өзін қолдану өте оңай. Ондағы қызметтерді кез келген адам пайдалана алады. С терминалом Каспи Pay. Каспи кассаға қосылу жеңіл, интерфейсі түсінікті, барлығы қарапайым жасалған. Қазір ақпараттық технологиялар заманында өмір сүреміз, бәрі гаджеттерді қолданады. Меніңше, мұны балалар да басқара алады. Біздің жаңадан келген сатушыларымыз бірнеше секундта үйреніп алады. Өте ыңғайлы, мәзірі түсінікті. Кәсіпкерлер Каспи Pay уақытты үнемдеп, көбірек табыс табуға, сол арқылы кәсіпті дамытуға мүмкіндік береді деп сендіреді. Әсем Лесбек, КТК, Алматы.